Ахтиял ауылындағы мүреткен үлкен ештегі ұлы опалар шоқтай. Шыларының бірсі ауылының оқ әбесі болған зур хүрмәтке ия болып, ауылдашылар арасында абыры қозанғаны Динере Неғманжан қызы Гарифулина. Мен паспортта 32-ші ерімін, бұлай 31. 31 деп шыңа айтам, қалқыз түзілген жылына тұудың тейләрі. Өлі тұудың да өлі әтіп әтіп тұрдықты, өлмек болға жаздардық тейділер. Біздің не, ұл 12 баланың резиденесі, теге, менің мәткейден екегіне бола біз. Бірсі өлі тұған, бір екінші сәмен, 12-ші сәменінде. Бүтеннер, обайлар біздің үткен ауылда іптешінден тұғынлар. Улахытта рәхәтлік жоқ енді. Мен білгенде, мен дүрдеште шақты әтке біздің ғарипленген, әтке ішке ерамайдыр, ешілемейдір, әңкейгіне ішлейдір, қалқызда. Шулай деп, Кәрім абай білен бірге өстегенде біз Мәбәрек абай, Кәрім абай, Махаматқан абай, үші біз біргерек Сағит абай өліп кеткенінде. Біздің әтке білі әңке қошылғанда, әткенің екі малайы болған, әңкенің екі малайы болған. Дүрт малай болғаннар шулай айтып. Мен тұташтырып тұрушы көбіккіне енді. Біздің үйлер ескегіне енді. Алардағы екісі де шеттен деген көбік. Әткей төменге шығып кетіп, төменнен ошылық шықты, төменге шығып кетіп, төменде үйіріп қойтқан. 21-ші емінінде кетіп, ошылық болған бетінде, ошылық уақытында. Әңкей ұлышыл, әткен ұлды ешеген енді. Алар қошылға шылай мен тұғанмын енді, шыннан соң ешәп кеттегенде әкірінеп. Соғыш уақытларында ауыр болды енді. Бәрәңгі тура бәрәңгі ептіріп, соғышқа бәрәңгі жіберген сақлар да болды, ойық баш ойық бейліп жіберген сақлар да болды. Ішке ерте башланды енді. Үшінші класына бітірген мен. Мен үшінші класына бітірген енді Кәрім абай біздің соғыштан бірінші болып ақтайлыға Кәрім абай қойды. Кештен шақырап уже бригадир етіп қойдылар. Фахрасын абзыны уже Фахрасын абзы председателі әңі пависка келген болған соғышқа кетерге. Шыңа өзі кеткенше бригадир етіп ойыны сайлап қойды. Үшінші класына бітіргеш бір күні қойды да ойы. Құлыңа тармау тұта білесің ме? Немейтен тармау тұта білем. Бір алай бұғаш көбәті бізі ярсың үш кәшіқ деп шырнан башланған үш. Шулай ішіледік енді. Аннан соң теге ұлақытта 4-ші класларыны, 5-ші класларыны бітіргес. Неге 7-ші лұқтық бір шоу алдық. Ураққа да шақтық. Урақ ұрғанда көршілер әлі резидер фәлінер бошақ жиғында да мен ұраққа барғамылдым. Әз болса да ені кәмісім. Бірінші күні 3 сұтайғына, 2-ші күні 7 сұтай. Аннан әзләп-әзләп неде тұрғаш 23 сұтайға шақты ұрдым. Білікесеңді оқығандарынан соң орты қалмағым 23-тен. Ерекі тұрмыш тұрындағы қатерелер бүгінгі ешлер үшін нендедір әкиет, болмаған тарих көбік ештелерге мүмкін. Әмі ләкін Динера Неғманжан қызының өз бошынан өткен, шақсан өзінің кешірішлері бір қошанды ұнатылмайшақ. 5-ші класта оқығанда, мой бейрамларына қойтқан шақты, неге жол күнлерінде семенеге жіберелері жаңа ұлға, семенеге барадырық. Әнді мынау неден, әнді қазір тұрлықларына са, тұры елден жүрейдірік бітенде. Ояққа суыт әдірі барып жеткенше, документ афирмен еткенше, әлі ойықпыларына, ойықпашыларына салып, кептіре тұрғаныға, шубаталарына, загатеріна бойында. Шылай деп, бұтарып бойтадыңдар егінде, көп мүкіш болғандар енді, әз болса да дегенлердір енді, біздің елләрін екішті болмағандар да сыңынды. Шылай, ішләдік енді күлті, аннан ұраққа шықтық, аннан күлті бейләдік енді, лапагрейка ұрадыры, біз бейләдірік. Ошарға да шының түсілі енді шыпкен, жетін көмі әшәмін тәміне енді ошарға боладыры. Мен шыпканныкын ошы елмейдірім. Ошамағаш әңкейге... Ошы ма? Ошы ешіл. Әңкейге менің пайыны өзіме стаканнап бертейдірім. Стакан білі оның бірәдірі, базарға етіп сатып өпей олып қойтадырым. Шей ешедірік.
Кеде сақалға барып, кеде сақал жиып, алып қайтып, әне екінші күні базарға сатып, бір бауы бір тәңке, әнің білінде онында сатсаң, бір іп ел басың, енді бәлеке келеді әшін ұлыпты, бәлеке болса, он сөме енді екені сатсаң, жегір мені сатсаң, екені алып қайтасың. Шулай барып, жешерге атырыштық, кел жеме, кіші боқшасыннан шықып, суғыштан соң еш шынығырақ ауыр болды бейт. Суғыш ағытындағы шығыны да болмады суғыштан соң. Илінші елгі шақылы, бейбірмәділер ішіледік, кел істейіне де осылынып қалды. Барысы да тұрдетіне де, тұрдетіне деген болып, шыл тұрдетінелер істейіне де осылынып қалды енді. Шыл шыпкенінің дәл ол торты берелері бітінде, не, 2 кило, 3 кило берелері енді әне. Тегіндей ошылық жеткештағы шыл 2 кило, көп болса 5 кило берелері енді, тұрдетінеге қорапта берелері. Әпі күрмәдігінде сентябірге шақты пүйжуғы елін ашылай бірінішік соты болсаңына. Оннар 3000 тәңкеге әмінде 3000-ге жетті. Біздің бошта сыйырдай ғойалы соңыдаңына сыйыр ғал яштік біз осы атып алып қына. Тұрмыш бары бізғы да ауыр болды енді. Әмін сыйырлыңға шыл. Бір күрін көмбай олып барып сотсаң да олып қойтасың өзіңе. Шекері де керек, үтелің шеи де керек, барысы да керек. Әшілай ғымыр өттейінде жәшәдік, Аллаға шүкір. Аллаға шүкір, аларын ойлысаң. Мен шетке кетерге әтіп жүр үйдірем. Ол ақытта шетке кеті өбетінде. Ол да, ошарға да жүнде не де болмағаш бары бір. Шетке кетерге әтіп жүр үйдірем. Бұл қасы бешіткен де ашуына, кімдер еткен де енді. Пункетті күліққа шыққаным, күліптен шақырып алдырлар да. Пункетті бұяғында пункет бар енді. Екі шаркешілі екі яқтан құлтықлаудылар да, алып та кеттілер, келіп кердің енді. Қалар күндізік сүлешкен бұлған бияне тиген кеші, текмек пішіріп қойған, ұт қабызып қойған енді, үйжемне зелайлай. Бір жақтан Рейса білен Совет құлтықлады, екінші жақтан Хасип білен Әрәмзия құлтықлады да жүгіртіп күн алып келіп кірділер. Сіз оңламайда қалдығыз? Ә? Сіз оңламайда қалдығыз? Жоқ, нәме екен де білмесі қалдық. Оби білінде сөйлесіп жүрген болған Хасип мен білмәді, ме айтмәді. Бір 3-4 күн ұзата келген енді ол. Ана шылай деп, келгеш тұрып кеттік, бошта Фейруз әбіз тұрды. Әлі бірге егелі, 51-ші еліні Фейруз әтұрды, 54-ші еліні Данил тұрды, әннан бошқа шығып кеттік. Бошқа шыққаш 56-да Лира тұрды, 59-да Марат тұрды, 60-да Ләйбі тұрды, 63-да Раушан есімнің мұлай тапқаным, ұлыл кеш 64-ті әлі сиренін таптым. Шылай етіп, 6 бала біл, 7-ні таптым енді, 6 бала. Үстілер Аллаға шүкір, қадір бүші сейсен енді міне. Юқына бар етіп, әбілғанын қадірләп, соқылап, юққа шығармеш ешірге үйренген герайыны біз, бұ оларын да өзі кібік қызмет сүйіп, үш қаратып үстерге үйреті. Қайыр, үйреті деп айту бек өгдіріс болмас. Әңкәләрі үште вақытында Динер апаның болылары әрбір үшке өзләрі үйріне. Бүгін енді болыларынан игілік көріп, 15 оның қам 19 оның қасының туыуына сейініп, оларға өзінің қайыр фатихасын беріп, Аллаһы Тәғаладан оларының ақыллы һәм тәуфиқлы болыларын сұрап еші. Бұл шаға болана мен жүмінеп қайтып та кірелмәдім бейді. Бұл шаға өзі қора бұрына, мен әшіні шылай етің тейп өретмәдім. Кәші тәртіплі болың тейп әйтті мен де әйтуін. Бәрі үшілерге өренділерінде менден көріп өренділер. Мен үште болдым. Олар мен бет жай күні бір 11 жыл деген көк сарық әсемен әйткен жақта неге абитқыда қойталмағым. Балалар өзілері пішіріп ошарға жіберелері. Үнді ішіне бөтірге, кешкілікке неге пішменге лагерға кетедіргенде.
Мен сағат 9-дағына ертен балтада шығып кетіп, сағат 9-да қойтқан күндерім көп болды. Менің балалар өзілері қора өстілер дейірлік. Түгі балалар мені қорады, менің қорады менде. Мені шылап таптым, олар үйде неттілер қорадылар, енді тәрбиелерділер. Бірсі-бірсі қорадылар, білей сире білі кейі бітәлі. Білей сире ләуі бі, білі кейі үшіс үгінәу құрға кірген етелер үлгенде. Ләуі бі, білей сире мараты құрға кірмеген әріелі, етелер үлген шықты. Құллыға шүкір, тәртіклі ұлдылар алай қойғы көрсетмәділер. Марат қына өліп қойғыға салды, бүтен бұтырыштан Аллаға шүкір, мұннан кері тозы есен болып, өмірләрі болып, әлірге де құдай бәхетті қарлық берсін. Бұл күнде Аллаға шүкір, әлі өзім-өзім үйіртім, тұшқа шығам, ошарға әзірлеймін, шәңгелер пішірем, текмекләр пішірем әлі. Әлі Аллаға шүкір әлі. Ошарға ошын пішірем. Теге жуынықларын етмесем де, үйлер жуып жаталмасам да, Қазір рахат біз, бігірек рахат, бұл рахаттықтың Аллаға шүкір. Су, үсі су үйде, суық су үйде, туал пақшақты үйде. Әлі бар харекетті, баракет деп, бары тұшқа шығасы келе, тұшқа рақ шығам. Пішіресін, пішірем, жиыштырасын, жиыштырам, жуасын, жуам әлі. Керіні фәләнді де келін алып, келін жуып береді, мен шығары білем. Келін бар біз қазір үйде. Біздің әңке кебік инейлер юктыр кебек дүние юзінде. Аның кебек оңған кешелікті, кешелікті бік не кеше. Мен әңкейін өзіме нақ пример етем. Біз Аллаға шүкір 6 бала өстік әңкей білен. Түрлі шағымыз болғандыр, әңкей нақ сабыр болды, ол бізді тергемеді де ол. Нешіктір аның көз қорашынан әлде қорқамыз деген көз қорашынан оңнай біз әңкейіңдеме әйтерге тілеген. Бірден болдық барымызда. Барысында бірге әшіледік, әңкей дәшіледі, біз дәшіледік. Аллаға шүкір, әйтедір үйінде ол, әлде оқылар бірі ол. Шүрләп бірі кетсен, қалсыз рәк шақ болса да, әлде әңкей қырына қал алып, түшейім әл, қал біліп мінейім әлсі, әңкей бір әрші шілеп өттік, тіріліп, нетіп, мініп кетесін, аңардан дәртіләніп, әлде біз әңкейден күш алабыз. Біздің әңкей кіп күші әйдеміз, юқтыр ол. Бік тұрыш болды, бізді де ішке өретті. Әйтіп кіне қойары, аңырдан көріп өрен кәміздерінде. Міне шулай етін тейіп құшмаса да бары ішіледік, Аллаға шүкір. Барымызда кіші біз, барымызда семьялар бар. Балалар үстедік, балаларының балалары бар. Аллаға шүкір барда әйбәт ешейбіз. Әңкейінің нық ердәмі көп, бүтін яқтапта. Башта да бігірек болышты, барымызды да өлі үйтерге де тұрышты, ол маллы үйтерге де тұрышты, барымызға да болышты. Әлде ақыл білен, не білен, біш намазын қалдырмай бетінде, біздіне де шулы қанынте, Аллаға шүкір, әкірінеп бізді дұғаларға нелерге үйреніп, мәшетке оқырға үйреймін, мен мәселен өзім, опай үйрей, әкірінеп шулы яқлап барамыз қазір. Бізді ұлғаябыз бетінде, мен әмейі жоу 63 жаш, опаға 65 болып бетінде, 68 дәр, әйәлі шулай біз, Аллаға шүкір. Әңкей барысында ішілей, Аллаға шүкір, шейін қойнатып, ашын әзірлей, бізден зәвесімей түгіл, бік қазізілінген жағында ғана тігі мұшасының нейіне кірттірген неге болғышырған ұрт, біз шүрлі болған вақытларында, бұлай барысында өз ішілей, өзі мұшаға барып жуына, қойта, барысында ішілей, шул, ана шул, стиральный машинада кірінде, жуайында автомат өзі әйтмішлей, келін жуа, барысында, ну, үйлерінің жуынды ұнсын түшәбіз, енді келәбіз, бірәң ғұтыртырға, опши ішілерін ішілейбіз біргеліп. Әңкей бізнің ауылының оға бейі бетінде, дейін бұйынша да бігерек не болды ол, енді мұлла абзайды бізді өліп кетті, ауылда түгіне әңкей қалды, бүтінсін әйделіп, міне, күрші мәнзілі паларыны, ғылыр қаппалар барсы да әкірінеп, шулай не етіп кеттілер бетінде. Бүтін күші білен бірден бік не татуы яшай, барса кенеш табышқа келелер, аңа бүтін күшінің іш сірісі яуыл, барысында қунағы тәуіл, әбзәтінде шай шіріп, шындай не күші ол әңкей бізге. Кішіні өзіңнен әулия етіп білтіп, бізден кел әңкей шындай кенешілер беріп, ана шулай үретіп неткен күші күрші тересі білен бік тату яшайлар, мен мәнзілі пабілен бігіректі. Намазға басқанға көп жыл енді 30-лап бардыр. 30 жыл нақ бар енді. Мен Марат өлгеште бастым неге намазға. 30 жыл. Аллаға шүкір.
Әліге шақлы қойған жоқ, мұннан кері Олла ердан берсін. Олла қытала ердан бердейінде, балаларына қорап үстірілге де Аллаға шүкір. Үзіме де сәлеметлікіне де құрларым үшілейбет, Аллаға шүкір, ояғы мәкірін жүрсе де, тояқ білен жүреймін енді. Соғыш әменнен сомылған заманның ашысын өз желкесінде татып өскен ауылының оға бесі, бүнгі күн рахатының қадырын біліп, рахмет айтып яшай. Нендегіне ауыр шырды ешірге тұры келсе де, ілікі халық бірдәмейді, бір-бірсіне ердәмшеледі деп ісқауала ол бүгін. Налоклары, займнары, ой сайын жиіп тапшырға тиешілі юмұрқасы, иті, юнында біргеліп еріп шыға едік. Ауылдашылар, көрші тересі де, әр шап кірішіп, хал ахуал білішіп, көмек іш башқарып яши білді дей ол. Әй қарттығым, нек ашығып келдің, менің әбірісіне сен қоян білдің. Ертен тұрамда кешілерін күдім, күттен ғымырлар еш қойтмей күдім. Қына, сауларым бізсе шығам құйығы, күн өткен сайын күңіл бұйығы. Ялғыз болдым, шолары хат көрмедім. Ғымырым өткен өзім білмедім. Яшлік уақытлар қалды Ирақта. Хәлсіз томырлар бұртты білікті. Құшақта барым, барып қарым күзгіге, қортайғанымны сезем өзімді. Яш уақытларда ішлер көп бітті. Күш қуат біткәсі бітін үш бітті. Бұдың жыға кімнер келмеген, кімнер тұмыған, пеғымбірлер дәвет ұқымыр тұрмыған. Ей, 88 жаш көп мүне ол. 87-де тағым бір тояқ. Күңгіл түрімді, түрімді 18 жашым. Құлға шоқыра 90-ным ояқ. Газеттен, район газетінден. Район газетінден олам, район газетінден олмай қылғаным жоқ менім. Октябрь жылынан башлап, енді неше ел алдырамдыр. Міне өзіп білгенім башлап, яңа ол газетін олмай қалғаным жоқ. Журналдарда оқимын, газетті оқимын, китапта оқимын, Аллаға шүкір. Құран китабым да бар, әфтеяқларым да бар, китаплар көп. Бұл шул оқуының да файдасы бардыр деймін, бұл ешауге де қаракетләні, өдің қаракетті бәрекет деген сөз бар бітті. Шулай ешәп жатамын деп мені, ұлым білен, Аллаға шүкір. Бік арахат ешейбіз, Аллаға шүкір, бұл тұрмышқа қанағатынан мүкен кішіге мені ашуым келе. Үлкін тұныш болсам, қызайым, үлкіндер тұныш болып, бәлі қосасыз, дәрі ешірген ауысы бетсен. Болылар, болыларының болылары, бір кімде біз көргенді көрмәсін. Біз әңкейінің бүтін яқшы сифатларын біз әңкей бар яқылапта, оңған бар яқылапта болған. Әбетінде ол бүтін яқшы сипатын бізге бергендір деп ойлайбыз енді. Біз бүтін бізді ішшен біз деп ойлайбыз, әңкей ішшен болғаш, біздің әңкей іш біле өстірді. Ішшен болан, ішілегеш бүтін сүді бола, іште бәхіт деп өстірді ол бізді. Шоңа ішілеген кеші бәхітті бола деп өстіргеш. Мені менде пенсия шықтым, менде қайыр әңкейінің үшінші қызы, істек ауылында яшаймын. Біз нық бәхітті әңкей болғанда енді. Біздің әңкей бізді әткей де болды, әңкей де болды, әйбәт етіп тәрбиелеп. Инсафлы болаң, ақылы болаң, тош біле отқанға аш біле отың деп, әйбәт деп тәрбиелеп істірді. Біз шыңан кеген нық әрахатметлі біз, есен болсын, біздің үшін бар болсын. Аллаһы тағала ердәңі білен, мия көрші болған дженера пайынды. Аның ердәңі білен, мен фирмада үш өтчек болып, үшлей башылағаш. Аңардан үйрәмін жүрдім бітірнейлеріні, әтшітларыны. Менің вақытым жоқ. Мен сенің біле болаш алмаймын, демәді, өзінің дәші бар, балалары да бар. Бары бір ердәм етті. Менің намазға басуға Фируза апа білен Зинер апаның өліші бек зор. Фируза апа мәжбүрі бастырады рей намазға басығыз деп, Зинер апаға кіріп, неше күн жүрігамындыр, әлі бір ойлап жүрігамындыр намазға үйреніп. Анда бітті намаз китабынан ұқып тезгіне үйрене тұрған кеші түбілінде ұлғайған біз. Сәждәсі, рақылықлары нәрсе екен білмейбіз бітінде. Зинер апа шуны үйренмейші, көнінен іше мәртебе мені шуларға үйретті. Өзінің іші де болғандыр, бәрі бір
килмә, кермә, тимәде инде. Үзе кирип тә йөрәтәдер әле. Бик рәхмәтлебез күрше тирәсенә дә, авыл кешеләренә дә, барысына да бер төрле карай. Аллага шөкер. Исән булсын, таза булсын. Булган гомерен тозалыкта үткәрсин. Авыл халкына да бик рәхмәтлемен. Мин ни димен? Әйтәм, мен үлгәш әйтүші болыр мекен, мен отырып, ырызық жимеған бір гіне үйде үк ақтелді. Барысы да шул ырызықларға ырыза болсалар жарары етейм. Жүрі мүнінде, бік бақылымын, аларға рахметлімін дейм, ауыл қалқырда. Мен кіріп, ырызық жимеған бір гіне үйде үк ақтелді. Рахмет зұрладылар, әлде зұрлайлар, рахмет. Барысына да бік зұр рахмет. Тоза исән булсыннар, ил көнтінш болып, байлығы сасыретсіз, бәлі қодасыз дейшесіндер борды. Динира Ниғмаджан қызының да нұрлы үртінің кішінің зілгені ең. Яқындағыны ешеген болылары оңа дайыми ердәм етіп тұра. Болыларының тірәген, ұнықларының иқтибарын, ұнықыларының тәмін тұйып ешауы да, олы кішінің көңіліне зұр юаныш, ешау дәртте беріп тұра. Енді өзләрі хақлы елдағы, көптен зұрәтей зұрәней болып, 70 яшларын қуып келген болылары да, әлі де әңгейбіз исән деп сүйініп ғымыр еді. Өзінің сұқланғыш тұрмыш жолы білен көпләр үшін өрнек болған Динира апа бүгін балаларының, ауылдашларының ең құрметті кішісі. Ауылда мен қонақта болмаған бір ғана йорт та жоқ бүгінде Динира Гарифуллина. В Янауле 28 сентября ожидается облачно с прояснениями, дождь со снегом. Ветер северо-западный 3-5 метров в секунду. Порывы до 12 метров в секунду. Атмосферное давление в пределах нормы 748 миллиметров ртутного столба. Температура воздуха ночью 0 плюс 2, днем плюс 3 плюс 5 градусов. По данным МЧС, по республике ожидается пасмурная погода, дождь со снегом. Ветер северо-западный 3-6 метров в секунду. Порывы до 13 метров в секунду. Температура воздуха по республике ночью плюс 2, плюс 5. Днем плюс 5, плюс 6 градусов. Не продавайте свое золото, пока не увидите наши цены. 1800 рублей за грамм золота 585 пробы во всех салонах «Ювелир-центр». Решим задачу. Цифровое эфирное телевидение в стандарте DVB-T2 дает 20 телеканалов в потрясающем качестве бесплатно. Спрашивается, как это получить? Решаем первым способом. Берем новый телевизор с поддержкой DVB-T2 плюс комнатная или внешняя дециметровая антенна. Решаем вторым способом. Берем старый телевизор плюс антенна плюс приставка DVB-T2. Правильный ответ. Цифровое эфирное телевидение. Сигнал к лучшему. Новая эра телевидения в России. В 2019 году страна полностью переходит на цифровое вещание. Большинству жителей теперь доступны 20 федеральных телеканалов в высоком качестве и совершенно бесплатно. Тренд на повышение качества и доступности телевидения взят и в Башкортостане. По инициативе руководства республики на базе крупнейшего телерадиовещателя ТРК «Башкортостан» запускается первый региональный телеканал «Салям», который объединит под своим крылом все муниципальные студии телевидения.
Салям. Яркий, домашний, добрый телеканал для всей семьи. В его сетке лучшие программы, новости, кино и сериалы. Самое важное, возможность вещать его эфире получат муниципальные телекомпании. До 5 часов в день, самый прайм-тайм и самое главное, совершенно бесплатно. На территории всего Башкортостана в сетях крупнейших операторов кабельного ТВ будет транслироваться единая республиканская сетка Саляма. В самое востребованное время телезрители увидят программы в своей местной телестудии на русском, башкирском и других языках народов республики. Башкортостан в плане развития телевизионной отрасли один из самых активных регионов России. Благодаря позиции руководства республики был инициирован закон о 22-й кнопке для муниципальных вещателей, который впоследствии получил поддержку президента России, был принят Госдумой и вступил в силу. Уже в августе новый телеканал «Салям» начнет вещание в эфире на всей территории республики. И в более чем 25 районах и городах Башкортостана зрители теперь смогут увидеть программы местных студий в самое удобное для них время. В ближайшей перспективе на 22-й кнопке в сетях всех операторов кабельного ТВ. Ведь «Салям» задуман именно как межмуниципальный телевизионный канал, один из факторов успешной реализации федерального закона. Таким образом, в Башкортостане запускается уникальный проект «Республиканский телеканал «Салям». Уважаемые янаульцы, 28 сентября Янаул присоединяется к всероссийской акции «10 тысяч шагов к жизни», посвященной Всемирному дню сердца. В программе «Скандинавская оздоровительная ходьба по тропе здоровья. Организация медицинской площадки». Приглашаем всех принять участие в акции. Начало в 10 часов. Место проведения – физкультурно-оздоровительный комплекс «Юность». В Международный день пожилых людей 1 октября в Межпоселенческом культурно-досуговом центре в 13:30 начнется акция «Измерь свое давление» и выставка работ людей старшего поколения. В 14 часов состоится праздничный концерт. Также в этот день в рамках акции «Возраст жизни не помеха» пожилые люди смогут бесплатно посетить тренажерный зал при предъявлении пенсионного удостоверения. Отделом МВД России по Янаульскому району разыскивается за совершение преступления, предусмотренного частью 1 статьи 157 Уголовного кодекса Российской Федерации, Бадрединов Ильнур Архимьянович, 67-го года рождения, уроженец деревни Старый Алдар. Установлено, что разыскиваемый скрылся в начале апреля 2019 года. Последний раз видели в селе Мисягутово Янаульского района. Приметы. На вид 50-60 лет, рост 165-170 сантиметров, худощавого телосложения, волосы седые, короткий, имеется залысина на передней части головы. Нос прямой, выпуклый, губы тонкие, подбородок выступающий, скошенный, ушные раковины оттопыренные, глаза темные, кличка Басмач. Злоупотребляет спиртными напитками. При получении какой-либо информации о местонахождении разыскиваемого просим сообщить в отдел МВД России по Янаульскому району 54952 91778 34701 937-78-86-590. В рамках подготовки к празднованию 75-й годовщины победы в Великой Отечественной войне стартовал народный проект «Шаймуратовцы». Проект направлен на увековечение памяти об участниках Великой Отечественной войны, воинах легендарной 112-й башкирской кавалерийской дивизии «Шаймуратовцах». Во время проведения проекта собирается наиболее полный список биографических сведений о воинах 112-й башков дивизии. Центральная районная библиотека и общество башкирских женщин просит предоставить информацию, которая может храниться в музеях школ, домашних архивов. Каждого, кто помнит и чтит своего родственника, просим поделиться фотографиями и историей из домашних архивов для сохранения исторической памяти. Информацию можно отправить по электронной почте или предоставить сотрудникам Центральной районной библиотеки по адресу город Янаул, улица Ломоносова, дом 16. Телефон 557-50. Янаульскому телевидению требуется корреспондент. Умение грамотно излагать свои мысли, иметь внятную речь и телегеничную внешность – основные требования к претенденту.